Сәлем қыздар. Бүгінгі мастер-классымыз жалпы жіптерге шолу, крючок таңдау және тоқыманы қалай бастау керек, қалай тоқу керек, жіпке сай крючок таңдау керек сияқты дүниелерді қарастыратын боламыз. Ең алдымен жіп таңдау. Сіз кез келген жіпті сатып ала аласыз, яғни ол жіп магазиніне барасыз, өзіңізге ұнатқан жіпті аласыз. Бастамасына, яғни ең алғашқы бастаған кезде арзандау жіптен алсаңыз болады үйренуге. Және де мен сізге Иран жіптерін ұсынамын. Иран жіптері бұл арзан әрі созылмайды, ешқандай түзеленбейді, арзан болса да. Бірақ 100% акрил, бірақ көбіне осы жіптен тоқыған тиімдірек болады. Мен өзім көп заттарымды осымен тоқимын, және кердей тоқыған именно Иран жіппен плотный болады и тіп-тік болып, әдемі болып тұрады. Және де жіптің түрі көп. Ализенің Lana Gold деген түрі бар. Мынандай бұл полушерсть, яғни 49% шерсть, ал 51% акрил. Сол сияқты жіптердің түрі өте көп. Біз бүгін тоқу және крючоктарға келсек, крючоктардың да түрлері өте көп. Мынау мендегі бар түрлері ғана. Крючокты немен таңдаймыз? Крючокты номерімен таңдаймыз. Әр крючокта өзінің номері жазулы болады. Мынау 3-ші номерлі крючок деген сияқты өзінің жазулары болады. Біз Иран жіпті алсақ, оған 2-ші номер и 2,5 номерлі крючок керек болады. Ал Lana Gold'ты алатын болсақ, оған 3,5 деген крючоктармен қолданатын боламыз. Және мынау тұрған біздегі бұлар маркерлер деп айтылады. Бұлар тоқу барысында кез келген бір жерді белгілеу керек болса, осылармен белгілеп кетеміз. Мынандай инелер, бұлар тоқыманы аяқтаған кезде артық жіпті ішіне тігіп жіберу үшін, және де кейін тоқыманың үстін сәндеу үшін қолданылады. Және бізге метр керек болады. Бұл міндетті түрде метр керек болады. Енді тоқымамызды бастаймыз. Alize Baby Best деген жіптен тоқып көрсетемін. Бұл жіп детский заттарға өте керемет жіп, түзеленбейді, жұмсақ, баланың денесіне ыңғайлы, және оны мен 3-ші номерлі крючокпен тоқимын. Енді бастаймыз, Ең алдымен тоқыманы бастау үшін жіпті аламыз, сосын крючокты аламыз, және жіптің ұзын жағын астына қалдырамыз, бұлай үстіне ұзын жағын қалдырып, астына қысқа жағын қалдырамыз, және бұлай ұстап аламыз. Мінекей қысқа жағын ұстаймыз, ұзын жағын бұлай ұстаймыз. Сосын бұлай айналдырамыз. Мінекей. Енді мына жерін ұстап тұрып, мынаны іліп, мына жерден шығарамыз. Мінекей. И тартамыз. Міне біздің алғашқы петлямыз дайын. Және ары қарай тоқу үшін мінекей мына жіпті іліп, мына жерден шығарып отырамыз. Бұл бізде воздушный петля деп айтылады. Мінекей 3, 4, міне осылай жалғастырып, өрілген сияқты қылып кете береміз. Мінекей 5, 6, 7, 8, 9, 10, мінекей 10 тоқыдық. Дәл осылай 20 столбик тоқып аламыз. Мінекей 20 воздушный петля теріп шықтық. Мінекей өрілген сияқты болып шығады. Енді келесі бұл столбик без накида деп айтылады. Оны қалай тоқимыз? Мінекей бір воздушный петля тереміз. Бұл келесі қатарға былай
өту үшін керек болады. Және де астынан бір воздушный петля қалдырамыз. Сонда 2 воздушный петля қалдырып, үшінші петляға мінекей өрілгеннің бір жағына крючокты былай кіргіземіз. Мінекей кіргізіп, мынаны бүйтіп іліп шығарып аламыз. Мінекей. Осыны іліп алып, екеуінен былай өткіземіз. Бұны столбик без накида деп айтамыз. Және қатардың соңына дейін осылай тоқып шығамыз. Өрілгеннен кіргізіп шығарып аламыз. Былай өткіземіз. Келесі мына жерге кіргіземіз. Жіпті іліп аламыз. Шығарып, екеуінен де былай өткіземіз. Тағы да кіргіземіз. Шығарып аламыз. Мінекей. Осылай қатардың соңына дейін тоқып шығамыз. Міне. Не бізде соңғы 2 петля қалды. Мінекей. Бүйтіп кіргіземіз. Соңғысына кіргізіп, іліп шығарып аламыз. Бұлай шығарамыз. Неге біздің столбик без накидамен жасалған қатарымыз аяқталды. Неге осылай көрініп тұру керек. Енді воздушный петля тереміз. Екеуін тереміз. 1, 2. Полотномызды айналдырамыз. Мінекей теріс жағына айналдырамыз. Енді столбик без накиданы үйрендік. Енді полустолбик үйренеміз. Мінекей былай тартсаңыз тесіктер көрініп тұрады. Бірінші тесікке тоқымаймыз, өйткені оны 2 воздушный петлямен айырбастаймыз. Яғни мынау бір полустолбик болып есептеледі. Екінші тесікке былай жасаймыз. Мұқият қарап алыңыздар. Мынаны іліп аламыз. Екінші тесікке кіргіземіз. И жіпті іліп шығарамыз. Мінекей крючокта 3 не тұрады петля. Үшеуінен де былай өткіземіз. Мінекей. Тағы да іліп аламыз. Келесі тесікке крючогымызды кіргізіп, жіпті іліп шығарамыз. Сосын үшеуінен де былай өткіземіз. Мінекей. Мінекей. Осылай. Бұл полустолбик деп айтылады. Жіпті накид аламыз. Тесікке кіргіземіз. Жіпті іліп шығарып, үшеуін де тоқып аламыз. Дәл осылай қатардың соңына дейін. Міне соңғы 2 тесік қалды. Іліп аламыз. Тесікке кіргізіп, жіпті шығарамыз. Және де үшеуінен жіпті өткіземіз. Дәл солай соңғы полустолбикті тоқып аламыз. Мінекей. Мінекей. Айырмашылығын көріп отырсыздар, я? Мынау столбик без накида, ал мынау полустолбик. Ал ең бірінші қатарымыз воздушная петля. Енді келесі қатарда біз столбик с накидом үйренеміз. Ол үшін 3 воздушный петлямен подъем жасаймыз. Айналдырамыз. Енді біз мына тесіктерге тоқитын боламыз. Екеуінен бүйтіп алып отырамыз. Оны қалай тоқимыз? Бірінші тесікке тоқмаймыз, себебі бізде 3 воздушный петля, 1 столбик с накидымды айырбастайды. Енді дәл жаңағыдай накид аламыз. Екінші тесікке міне мына жерге 2 өрімді былай аламыз.
жіпті шығарамыз. Дәл жаңағыдай бізде 3 накид тұрады. Біз жіпті іліп алып, екеуінен өткіземіз. Және тағы да екеуінен. Мінекей. Тағы да көрсетейін. Жіпті ілеміз. Тесікке кіргіземіз. Мінекей, 2 петля тұру керек. Жіпті іліп шығарамыз. И екеуінен өткіземіз. Тағы да екеуінен. Дәл осылай тағы да қатардың соңына дейін тоқып шығамыз. Накид аламыз. Жіпті іліп шығарамыз. Мінекей. Енді қатардың соңына дейін өзіміз тоқып шығамыз. Мінекей, біз соңына қарай жақындап қалдық. Жіпті іліп кіргіземіз де келесі жіпті шығарып аламыз. Бізде 3 екеуінен өткіземіз және тағы екеуінен өткіземіз. Бұл бізде столбик с накидом, келесіге кіргіземіз. Жіпті іліп шығарып аламыз. 2 и 2, Және осы жерде қарап алыңыздар, соңғы біздің столбик мынау воздушный петляның үстіне түсу керек. Ол үшін біз жіпті ілеміз и мына жерде екінші воздушный петля бар ғой, соған кіргіземіз. Так. Мінекей. Кіргізіп, ортасына кіргізіп, жіпті іліп шығарып аламыз. Міне бұлай. Дәл осы жерді тастап кетсеңіздер, сізде мынандай ровный полотно шықпайды. Қисық болып қалады. Мінекей. Көрдіңіздер ғой? Ендігісі столбик с 2 накидами деген. Ол үшін біз 4 воздушный петля тереміз. Солай көтеріліп аламыз, Бірінші столбик 4 воздушный петляны айырбастайды, және де біз бастаймыз. Екінші тесіктен бастаймыз. Ол үшін 1 накид, тағы да 2 накид аламыз. Осылай 2 рет ораймыз. Нау келесі тесікке кіргіземіз. Міне, жіпті іліп шығарып аламыз. Міне, бізде 4-еу, Екеуінен өткіземіз. Тағы да екеуінен өткіземіз. Және екеуінен өткіземіз. Мінекей. Тағы да міне екеу аламыз. Келесі тесік. Мінекей. Екеу и екеу. Потом соңғы екеу. Мінекей, осындай ұзын столбик шығады. Қатардың соңына дейін жалғастырамыз. Міне қыздар, аяқтап қалдым. Мінекей. Енді қатардың соңына келгенде дәл жаңағыдай воздушный петляның үстіне бір столбик тоқып шығамыз. Яғни 3-ші воздушный петляға тоқимыз. Міне, ортасынан кіргізіп, мінекей, екеуінен өткіземіз. Екеуінен өткіземіз. Және соңғы екеуінен өткіземіз. Мінекей, крючокпен тоқудың ең негізгі белгілері осы. Воздушный петля меңгердік, столбик без накида меңгердік, полустолбик меңгердік, столбик с накидом меңгердік и столбик с 2 накидами меңгердік. Енді арқарай столбик с 3 накидами, столбик с 4 накидами деген терминдерді естісеңіздер, еш қорықпаңыздар. Дәл мынадай 2 накид алсаңыздар, ода 3 накид, 4 накид аласыздар, және жаңағыдай екеуінен өткізіп ұзын столбик шығарасыздар. Дәл солай, бәрі оңай. Енді дәл осындай полотно тоқып шығыңыздар.